Сәлем, достар! Сіздермен бірге кино айтушы. Фильм Юнзин есімді жас өспірімді көрсетуден бастау алады. Оның отбасы қаланың шет жағындағы аудандардың бірінде қарапайым өмір сүреді. Сонда да қыздарын жақсы көретін ата-анасы бар тапқан ақшаларын жинап, Юнзин жоғарғы білім алу үшін оны қаладағы ең мықты мектептердің біріне түсіреді. Алғашқы мектепке келген күні Юнзин қобалжулы болды, өйткені мұнда неше түрлі байдың балалары оқу оқиды. Осылай ол сыныбына қарай бағыт алып келе жатқанда, мотоциклдегі жігіт оның үстіне кездейсоқ су шашып кетеді. Шіженнің қаладағы ең бай бизнесменнің ұлы болып табылатынын білмейтін оған айқайлай бастайды. Ал Шіженнің одан кешірім сұрайтын ойы жоқ. Әңгіме барысында олардың тарапына доп ұшып, Шіжен өзінің бейсболды бекерден бекер ойнамайтынын көрсетеді. Өз партасына отырған Шен таңғалыспен қалай Юнзиннің оның сыныптасы екенін көреді. Қыз сыныпта тек Хуамен ғана достасып кете алды, өйткені оның да ата-анасы ортаңғы таптан болып табылады. Шен бұл уақытты қыздың үнемі сөмкесіне қарай беретінін байқап, оның жынын келтірейін деп шешеді. Ол оның сөмкесін тартып алады, алайда осы сәтте Юнзиннің гигиеналық заты түсіп кетіп, қыз қатты ұялып қалады. Шен істеген ісіне қатты өкінеді, өйткені ол шындығында оны ренжіткісі келмеген болатын. Шен қызға қарағанда математикадан өте жақсы, сондықтан келесі күні қыздың есеп шығара алмай отырғанын байқап, оған көмектеседі. Сабақтан кейін Юнзин мектептің шатырында жалғыз өзі отырғанда, оның қасына Шен келіп, математикадан оған өзінің көмегін ұсынады. Қыз келісіп, осы күннен бастап олар әр күн сайын мектеп шатырында кездесе бастайды. Шеннің көрсеткен көмегі өз нәтижесін беріп, қыз математиканы жақсы түсіне бастайды. Тіпті бақылау кезінде ол жақсы баға алып, қатты қуанышта болады. Юнзин бұл нәтижесінің барлығы жігіттің арқасында екенін жақсы түсінеді. Сондықтан сабақтан кейін мектеп шатырында оған өз рахметін айтады. Келесі күні Чжен қыздың сабаққа келмегенін байқайды. Осы қысқа уақыт аралығында ол Юнзинге қатты бауыр басып қалған болатын, сондықтан қыздың сабаққа келмегенін көріп, оның көңіл күйі түсіп кетеді. Келесі және үшінші күні де қыз сабаққа келмей Чжен қатты уайымдастай бастайды. Төртінші күн ол Хуадан қыздың мектептік жатақханаға оралғаны туралы естіп, дереу сонда қарай бағытталады. Ол Юнзиннің көңіл күйі жоқ екенін байқап, одан не болғанын сұрайды. Сөйтсе соңғы уақыттары рак ауруымен күресіп жүрген қыздың әкесінің ауруы асқынып, ол әкесінен айырылған екен. Арада бірнеше күн өтіп, мектеп маусымы да аяқталады. Оқушылардың барлығы бітіру кешіне жиналып, өз аттестаттарын алады. Кеште Чжен Юнзинді биге шақырып, екеуі уақыттарын керемет өткізеді. Бітіру кеші аяқталғасын Чжен қызды шығарып салайын деп шешеді. Қоштасарда ол Чженді ернінен сүйіп алады, бірақ бұл қыздың қоштасу сүйісуі болатын. Өйткені Юнзин екеуінің отбасыларының әлеуметтілік айырмашылығы салдарынан екеуі ешқашан бірге бола алмайтындарын жақсы түсініп тұр. Ченнің оны тоқтатуға тырысқанына қарамастан, қыз жылап кетіп қалады. Арада бірнеше ай өтіп, университетке оқуға түскен Юнзин бос уақытында кітапханада жұмыс істейді. Ол мұнда Хуан есімді жігітпен танысып, онымен жақсы дос болып кетеді. Бір күні университетке Чжен өзінің қарындасы Юмен бірге келеді, қызды көру үшін. Юнзин Ченді көргенде бойын ерекше сезім билейді, алайда осы сәтте Хуан пайда болып, өзінің оның жігіт екенін айтады. Шіженде қайтпай, өзінің Юнзинмен жақын қарым қатынаста екендерін хабарлайды. Олар храмға қарай бағыт алып, әр қайсысы өздерінің құпиялы тілектерін параққа жазады. Шіжен барынша өзінің жазған арманын қызға көрсетпеуге тырысуда. Хуан Юмен бірге сусын алып кетуге келген кезде, Чжен оны қатты сағынып қалғанын айтып, қызды сүйе бастайды. Бұны сырттай Хуан байқап қалып, оның бойын қызғаныш сезімі билейді. Кейінірек кітапханада Юнзин Хуанның оған ренжіп қалғанын түсінеді. Алайда қыз әлі де өзінің Чжен бірге бола алатындарына сенбейді. Сондықтан жігітті босқа үміттендірмейін деген мақсатта ол орналасқан қонақ үйге барып, екеуінің қатынастары баяғыда аяқталып қойғанын түсінеді. Бірақ Чжен онымен келіскісі келмейді. Қыз сонда да екеуіне бірге болуға болмайтынын айтып, оған өз туылған қаласына оралуын өтінеді. Оқу жылы аяқталғасын туылған үйіне оралған Юнзин анасының басқа еркекпен отау құрмақ екенін біледі. Қыз анасының жағдайын жақсы түсінеді, сондықтан оның шешімінің қолдайтынын білдіреді. Бір күн ол көшеден Чжэнді көріп қатты таңғалыста қалады. Жігіт оның қарсылығына қарамастан оны қатты сағынғанын, сондықтан кездескісі келетінін ұсынады. Ол қызға университетті аяқтағасын жоғары ақылы жұмыс ұсынады, екеуі бірге бола алу үшін. Қыз өзінің ойланатынын айтып кетіп қалады. Алайда дипломын алғасын ол Ченге қоңырау шалмай, өзі жұмыс істеп көрейін деп шешеді. Алайда ол қанша ізденсе де, оның ізденістері өз нәтижесін бермейді. Сондықтан ол Шанхайға қарай бағыт алайын деп шешеді, өзіне вакансия табу үшін. Бұны естіген Чжен қатты ренжіп, одан Пекинге қайта оралуды өтінеді. Юнзин қайта ойланып, кері бағытта қайта билет алады.
Сөйтсе екеуі екі түрлі пайыз келе жатыр екен. Сондықтан олар аралық станцияда бір-бірлерімен кездейін деп шешеді. Бір-бірін қатты сағынып қалған. Олар бірмен жылы құшақтасады. Джен оған қарындасының тұрмысқа шықпақ екенін айтып, оны салтанатқа шақырады. Қыз келіскесін ол қымбат брендегі бутиктерге аттанады, қызға арнап кешке киім алу үшін. Салтанат кезінде Юн Зин таңғалыспен үйдің тұрмысқа шығайын деп жатқан жігіті Хуан екенін көреді. Хуан оған бұл ол үшін тиімді неке екенін мойындайды. Арада бірнеше уақыт өтіп, Юн Зин Қытайдағы мықты компаниялардың бірінде жұмыс істей бастайды. Бір күні ол оған өгей әкесі келгенін көреді. Сөйтсе, ол заңсыз түрде бастықтарының ақшасын игерген екен. Өйткені оның анасының еміне үлкен қаражаттағы ақша қажет болған екен. Сөйтсе, қыздың анасы ауыр-ауыр түрмен ауырып қалған екен. Өгей әкесінің мұндағы келу мақсаты қыздан көмек сұрау. Өйткені оның жинаған қаражаты әлі де жеткіліксіз екен. Ақшаның жедел түрде қажет екенін түсінген ол ақшаны қайдан алуға болатынын ойлана бастайды. Ол Чжэнмен көмек сұрағысы келмейді. Өйткені онсыз да оның оған деген көп пайдасы тиді. Ол бірнеше таныстарынан ақша сұрап көреді, бірақ ешқайсысында болмайды. Ақыр соңында ол Хуанға қоңырау шалу туралы шешім қабылдап, одан қажетті көлемдегі ақшаны алады. Кейінірек Чжэн Юн Зиннің анасы үлкен көлемдегі қаражат керек екенін естіп, оған өз көмегін ұсынады. Алайда ол қыздың қажетті қаражатты Хуаннан алғанын білгенде ашуына мінеді. Ол Хуанның үйіне барып, оның бетіне ақша лақтырып, одан ендігәрі Юн Зинге жақындамауды талап етеді. Қызға қатты ренжіп қалған Чжэн барға барып, ішімдік іше бастайды. Юн Зин онымен татуласу үшін келгенде, ол әдейі қасында отырған қызды құшақтайды, оның қызғанышын ояту үшін. Бұл олардың ара қатынасын одан әрі қиындатып, ақыр соңында олар ажырасады. Чжэн ата-анасының шетелдегі компаниясын басқару үшін Америкаға кетсе, ал Юн Зин Қытайда қалады. Арада бірнеше ай өтіп, қыз жігітті жақсы көретінін түсінеді. Ол оны қанша ұмытуға тырысса да есінен шығара алар емес. Ол көңілі түскенде баратын храмға қарай бағытталады. Ол храмнан кездейсоқ бір кездері Чжэн тілегін жазған парақты тауып алады. Ол таңғалыспен Чжэннің олардың әрқашан бірге болуын тілегенін көріп, жылап жібереді. Ол Чжэнсіз ары қарай өмір сүре алмайтынын түсініп, Нью-Йоркке қарай бағытталады. Алайда ол Чжэн орналасқан қонақ үйге келгенде, оның аяғы ауыр әйелмен шығып келе жатқанын көреді. Өзінің ғашығынан мәңгілікке айырылғанына сенімді болған қыздың ол жерден кетуден басқа шарасы қалмайды. Ол Нью-Йорктегі биік ғимараттардың бірінің үстіне шығып ойлана бастайды. Осы сәтте оның артынан Чжэн пайда болып, оның мұнда не істеп жүргенін сұрайды. Қыз оған оны жүкті әйелдің қасында көргенін айтқанда, Чжэн ол бизнес әріптесінің жұбайы екенін айтады. Олар қайта құшақтасып, енді қайтып бір-бірінен айырылмауға уәде етеді. Осы жерден фильм аяқталады. Егер осындай видеоларды жиі көргіңіз келсе, каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыз. Қоңыраушаны қосып қойыңыз. Сіздермен бірге болған кино айтушы.